Бүгінгі тақырыбымыз Батыс Еуропадағы қайта дәуірлеу, яғни қайта дәуірлеудің Батыс Еуропа елдеріне қалай әсер еткені, онда қайта дәуірлеу қалай дамығаны туралы тоқталып өттік біз. Итальяндық шеберліктерден үлгі алған, сонда Италияға барып оқыған, итальяндық шеберлердің шәкірті болған Батыс Еуропалықтар өздерінің елдерінде, Франция, Германия, Англияда қайта дәуірлеуді дамытты, яғни тудырды. Голландияда, Бельгияда керемет сөйлеушілер пайда болды, одан кейін қайта дәуірлеуге байланысты. Нидерландия деген өнер бар, мемлекеттік өнер бар, ол жаңағы Ла-Манш бұғазына дейінгі Фин шығанағына жағалауларынан бастап кең аймақты алып жатқан мемлекет болған. Оған Бельгия, Люксембург қалалары орналасқан, қазір олар алып та сол Нидерландияның жерінде. Ян ван Эйк деген сөйлеушісі бар Нидерландияның. Солтүстік Нидерландыдағы Масейт қалашығының тумасы, адам тұлғасын көп бейнелейтін болған, ол гент алтары деген жұмысы бар, яғни алтар дегеніміз шіркеудің бір бөлмелерін ширма сияқты үлкен қабырғалармен бөліп тұратын, жасанды қабырғалармен сондай қабырғаларға үлкен қылып сурет салатын болған, соны алтар деп айтатын болған. Мына жерде 258 адам тұлғасы бейнеленген үлкен алтар бар екен, полиптих. 26 картинадан тұрады екен. Орталық бөлігінде 3,5 метрдей, ені 5 метр жұмыстар, алтарлар болған. Гент алтары деген жұмысы Ян ван Эйктің. Гент алтарының жазбасы, яғни көп картинадан құралған, сол жақ жартысы, канцлер Роденнің Мадоннасы деген жұмысы, фрагмент. Ерлі-зайыптылардың феналарының портреті. Сондай-ақ Еронин Босс деген суретші болған, ол да тарихта қалған. Өз өмір сүрген беймаза ғасырдың рухын сезінген және көбіне дәл болжаған, болашаққа деп сурет салған шебер суретші. Өлімдей жеті күнә, шөп тасу, қаңғыбас, рахаттағы, әулие Иоанн, Богослав Патмос аралында деген сияқты жұмыстар бар. Өлімдей жеті күнә деген жұмысы мінекей. Шөп тасу деген жұмысы, арада қаңғыбас деген жұмысы, Иоанн, Богослав Патмос аралында деген жұмысы. Сондай-ақ үлкен Питер Брейгель деген суретші болған, 1525-1530 жылдар аралығында өмір сүрген. Икардың құлауы, Масленица мен Постаурусы және Вавилонның арасы, крест алып жүру, соқырлар деген жұмыстар бар екен. Рахат бағы деген жұмысы үлкен Питер Брейгельдің. Үш қабатты алтардың орталық бөлігі мынау рахат бағының. Вавилонның арасы деген шығармасы және крест алып жүру деген жұмысы. Бифельдегі сәбилер дұрып соғу деген жұмысы. Табынның оралуы деген жұмысы. Шаруалар тойы деген көрінісі шығармасы. Шаруалар биі деген шығармасы. Соқырлар деген жұмысы. Икардың құлауы деген шығармасы. Нидерланды мақалдары деген, яғни мақалдарға арнап сурет арқылы бейнелеген сол шығармасы. Енді Германия өнеріне тоқтасақ, 15-16 ғасырларда олардың саяси тұрақты орталығы болған жоқ. Бірақ неміс шеберлері жат жерлік ұстаздардың кеңесіне көз жұмып ере бергісі келген жоқ. Олар өздерінше бір идеяларды жетілдіріп, жаңа образдарда өнерлерін дамытқысы келді. Альбрехт Дюрер деген сол кезде атақты суретші шықты. Бұл кісі әлі әрі гравюрашы, 5000-дай гравюрасы болған өте шебер суретші. Және суреті бейнелеу өнерінің әдістемесі туралы көптеген ғылыми еңбектердің авторы. Венециялық әйел портреті, Четка мерекесі деген жұмыстары, Дюрердің Рицар, Пьері және өлім деген гравюралық жұмыстары, мұң деген жұмыс ар жағында, Төрт апостол деген жұмысы, Төрт салт атты деген жұмысы, гравюрасы, автопортрет, яғни өзін жастау кезінде, одан үлкейген кезінде бейнелеген. 1498 жылы, 1503 жылдар бейнелеген екен. 17-ші ғасырда еуропалықтардың әлем туралы білімі айтарлықтай кеңейді. Американың ашылуы, жер шарын айналып шығу, жаңаша ғылыми философиялық түсініктер бұл әлем қандай күрделі екенін дәлелдеді. Яғни содан бастап шеберлер ары қарай қанат жайып, католиктік және протестанттық болып екіге бөлініп, өздерінің жаңағы діни сенімдеріне байланысты әртүрлі суреттер, өнер туындыларын тудыра бастады. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.